Қарағанда қазақ фильм күндері өтті. Үш күндік рухани шара барысында Алматыдан келген шығармашылық ұжым көрермен назарына 4 кинотуынды ұсынды. Олар Нұркен Әбдіров, ұлдарымның ең кенжесі, Құнанбай, Шырақшы және Қарқаралы фильмдері. Алдымен Кеңес одағының батыры Нұркен Әбдіров шәле түсірген көркем деректі фильм тұсауы кесілді. Бір сағаттық туындыны алғаш болып, Қарағанды академиясының курсанттары болашақ тергеушілер тамашалады. Қоюшы режиссер Алексей Каменскийдің айтуынша, небәрі 23 жыл өмір сүрген қазақ батыры жайлы дерек аз. Сондықтан фильм түсіру оңайға соқпаған. Сценарийі Нұркен Әбдіровтің анасы Бағжанның күнделігі бойынша жазылған. Ал түсіру жұмыстары Ресей мен Қазақстанның бірнеше қаласында жүргізілген. Туындыда батырдың көзсіз ерлігі баяндалады. Мы основывались на реальных фактах. Фильмді түсіру барысында біраз тың деректер таптық. Мәселен, соңғы шабуылда Нұркенмен бірге қаза тапқан атқыш Александр Комиссаровқа батыр атағы тек 20 жылдан кейін ғана берілгенін білеміз. Ал бұған Нұркеннің анасы Бағжан апай ықпал еткен екен. Ол кісі атақты жазушы Михаил Шолоховтың үйінде қонақта болғанда баласының серігіне Кеңес одағының батыры атағын беру жөнінде өтінішін айтып, кейін ол жүзеге асады. Фильмде бұл жайлы айтылады.